Өткен жылдың жаз айынан бастау алған игі бастама. Арнайы әрбір адамның көкейіндегі жер мәселесіне қатысты сұрақтар мен пікірлерге арналмақ. Сонымен қатар бұл іс-шара ақысыз өтуде. Тұрғындардың жерге байланысты мәселесімен мұң мұқтажына қаныққан заңгер бір сағаттың ішінде өз кеңесін беріп жерді заңдастыру жолдарын көрсетеді. Соның нәтижесінде бас прокуратураның көмегімен бұған дейін Тараз бен Шымкент қалаларында 60-қа жуық адам қабылдауға қатысып, өзінің жерді рәсімдеуге байланысты мәселелерін айтып қана қоймай, шешу жолдарында біліп кеткен. Семинардың басты мақсаты азаматтарға құқықтық көмек көрсете отырып, халық пен мемлекет арасындағы сенімділік пен өзара байланысты нығайту болып табылмақ. Он сотық жерді қалай алуға болады, тізімге қалай тұруға болады, арызды қалай тапсыруға болады, тізімді қалай бақылауға болады, жер нысаналы мақсатын қалай ауыстыруға болады, заңнаман қалай сақтау, жер заңнамасын, сол сияқты қызыл линия, жердің шекараларын бөлу, заңсыз жерді иемдену, заңсыз үй соғу, жерді мемлекет қажеттіліктер үшін алу, жерді заңсыз, тиімсіз, ұтымсыз пайдаланғандық үшін алу сияқты мәселелер қозғалады. Енді азаматтарға жеке тұрғын үй құрылысын жүргізуге жер телімін ақысыз беру үшін мемлекет елді мекеннің қатарына кіретін ауыл шаруашылық алқаптарын мемлекеттің мұқтаждығы үшін алып қояды. Жер телімдеріндегі қалаймағын тұрғын құрылыс аймағына аударып, онда заңға сәйкес инженерлік құрылымдарды орнатпақ. Жерді сегменттеп, оны 10 соттық жер ретінде азаматтарға таратып беру мәселесі қазір заң жобасына енгізілген. Сөйтіп, 10 соттық жерді мақсатты түрде тізімде тұрған азаматтарға сол өзгерістерге байланысты берудің жұмыстары жүргізілуде. Біліп қойыңыздар, ақысыз жер кодексінің 53 бабының 7-ші тармағына сәйкес ақысыз 10 соттық жерді алу бұл сіздің құқығыңыз. Түсінді ғой? 100 жерден 10 квартира алсаңыздар да мемлекеттен. Түсінді ма? Мүмкін. Жеріңіз сізден, сіз бұдан бұрын бір аукционнан жер сатып алдыңыз. Бір коммерциялық мақсатта жер сатып алдыңыз. Дұрыс қой? Басқа да жер сатып алдыңыз. Ол жеріңіз бар сіздің атыңызда. Ол жерлердің бар болғанына қарамастан, мемлекеттен ақысыз жерді алуға құқығыңыз бар. Түсінді ғой? Сіз кезіңізде анау бір неден бір жер алыпсыз. Оған сол үшін сізден бас тартамыз деген әңгіме, тек қана бас тарту комиссиясын теріс қорытындысын алыңыз. Комиссиясын теріс қорытындысы алғаннан кейін, сол комиссиясын теріс қорытындысына сәйкес тиісті әкімнің теріс шешімін алыңыз. Әкімнің теріс шешімін аласыздар. Бұған дейін Астана мен Алматы қаласында өткен бұл игі шара Шымкент қаласында биыл екінші рет өткізіліп отыр. Алдағы уақытта Өскемен, Ақтау, Ақтөбе, Павлодар, Атырау, Талдықорған қалаларында өткізуді жоспарлап отыр. Мадина Байқызы, Дастан Абдиев, ВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.